Осы студия босамасын, неге десеңіз, әрбір мейманның тілегі қабыл болады. Сондықтан құшақты кең жайып, біз келесі кезекті қонақтарымызды қарсы аламыз. Қош келдіңіз, Зейнел Мырза. Қош болдық, шөп кешіп келдерім, үй программалар дейлерім. Қош келдіңіз, Батырхан. Қош болдық, рахмет. Бәрекелді, қымбатты көрермендер, өздеріңізге студия қонақтарын таныстырып отырайық. Әрине, қымбатты көрермендер, мінекей Қазанғап жалпы сайысына, бабамыздың сайысына қатысушы, сонау түрік елінен келіп отырған Зейнел Сөнмес және де аудармашы Батырхан Баймаханов. Енді Батырхан өзіміздің жерлесіміз. Өздеріңізге белгілі, Қазақ түрік лицейінде директордың орынбасары қызметін атқарып жатыр. Әйтсе де бүгінгі қызметіңіз сіздің бөлек. Зейнел Мырза қайдан келді? Зейнел Мырза бұл кісі сонау теңіздің арғы жағы түрік елінен, соның ішінде Анкара қаласынан келді. Анкарадан келіп отыр. Осы Қазанғап бабамыздың 60 жылдығына арналған бүгін өтейін деп жатқан конференцияға қатысушы әрі қонағымыз. Зейнел Мырза, Ақтөбеге бірінші сапарыңыз ба? Ақтөбеге қалай келдіңіз? Әйт, Стамбул жағынан Ақтөбе. Жалпы Қазақстанға бірінші келуім дейді. Тамаша, тамаша. Ақтөбе суықтау ма? Тоңып қалған жоқ па? Суық ма? Айым, Түркия ба? Біраз суықтау, бірақ ұқсастықтар да бар. Солай ма? Қандай? Алғаш рет көрген адамына аспапты домбыра деп ойлап қалады шығар. Бір қарағанда шертіп көріңізші? Шертіп көріңізші? Біраз бір шапсаңыз енді. Дыбысы бөлек. Батырхан Мырза, бұлай деп айтыңызшы, сырт пішініне қарап домбыра сияқты, шерткен кезде гитара сияқты. Сонда бұл не аспап? Еліңізде тіптіңіз не дейір? Балыма. Біздің дудара бензер, ама сес оларак гитара бензер дейір. Шынды балыма тұтар, балыманын дан ғани Anadolu'ya geliş şekli tutar ama Anadolu'da sürekli değişim göstererek tel ve perde sayısında değişiklikler olmuş ve hala da gelişmekte ve değişmekte. Biraz evet gitarı andıran bir yapısı olabilir. Tel ve akor sisteminde çok farklılıklar var. Sürekli gelişmekte, gelişmek arz etmekte. Бұл дейді, дұрыс дейді, көргеніңізде формасына қарасаңыз домбыра сияқты дейді, бірақ мұна жерде бір нәрсе ескеріп керек дейді, үш телі, көрдіңіз бір? Үш шекті, үш шекті, домбыра біздің екі шекті болатын болса, үш шекті, оның үстіне дейді, сіздің домбыраның шегі материалы басқаша, мұна бағламаның материалы, шегінің материалы басқаша, жалып алғанда бұл біраз Анадолу адамы мен Европаның несімен екеуінің ортақтастығы болған. Бел ортасындағы бір нәрсе. Даға йоғын күлтір, халқыларын йоғын яшады бір жоғрафия олды үшін, инсандар бір-бірлерінде даға еткілешім. Өздеріңіз білесіздер дейді, түрік елінде жалпы Европа мен Азияның ортасындағы бір мемлекет. Сонымен қатар бұл аспаптардың бұдан да әлі өзгеруі мүмкін дейді. Бұл тек қазір бағлама болып қалып отыр. Бұл басында екі шекті болса, қазір үш шекті. Бұның тағы шектері бар. 24 шектісі бар. Сондай түрлі түрлері бар. Даму үстінде қазір дейді. Қазанғап шығармаларын орындаймын? Иә, сіз Түркиядан Қазанғап танисыз. Қазанғап білерек келдік. Қанғы күйін жапсаңыз? Ол бар есімі еді. Балжан қыз мейді? Балжан қызы. Тамаша. Қазанғаптың, иә, жалпы ережеде былай көрсетілген Қазанғаптың бір күйін басқа ұлттың аспабында ойнауы керек. Сол бұл кісі балжан қызды нотаға түсіріп, осы бағламамен бір бөлігін қазір орнап берсе. Тамаша, олай болса, бізде жарнама, жарнамадан соң сіз бағламамен балжан қыздың орындалуын естейтін боласыздар. Арнайы эксклюзив Рик арнасында. Thank you.
Karşı yaylada göç katar katar bir güzel sevdası serimde tüter. Ayrılık bana ölümden beter. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Bu ayrılık bana ölümden beter. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Abdal Pir Sultanım, kalkın aşalım. Aşıp yücelerde engin düşelim. Çok nimetin yedim, helalleşelim. Geçti dost kervanı, eyleme beni. Eyleme beni, geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Тамаша, бак шыркын. Мәрекелді. Өні керемет, таң қалдырат, мұна қалай екен ұстап көрсе? Сесі чек қызамыз бақа білеміз? Ұстап көрсе, қалай болады? Қарсы емессіз ғой. Қарсы емессіз. Пожалуйста. Жарасам екен? Мына мен шертемін. Осы шертетін шерт. Мінекей. Біз домбыраны қолымен шертсек. Біз саусақпен шертсек, мінекей мына. Саусақ ауыртпайтын. Аты мызырақ дейді. Мызырақ. Мызырақпен шерт. Тоқ гитарасы берді. Мына жердің негелері не екен? Мен қызықтырып тұрамын. Екі түрлі тартуға болады. Бұл бір тоққа жалға ма, артына тоққа жалғаса да болады. Тамаша. Электрге арқылы да тартуға болады. Тамаша. Қолмен де тартуға болады. Екі түрлі. Өткенде домбырадан сабақ алып едім. Студияға келген қонақтан. Аты балама. Баламадан сабақ. Қыз балдар тартады ма екен? Тартады дейді, иә. Тартады. Бірақ көбінесе бұны ер адамдар тартады, бірақ әйел адамдардың қыз балаларына тартатындары бар. Тамаша, бәрекелді. Шынымды айтайын, қандай да болмасын аспаптан қорқам, ойнай алмайтын болғасын, қолыма аспап түскен кезде кәдімгідей қорқам. Зейнел мырза неден қорқам? Мен де көп шейден қорқыам, ама сіздің қорқтыңыз бір бар ма? Зор бір сұралды. Өте қиын біраз тиді маған деді. Сонышта инсаныз, әркесін korktuğu bir şeyler mutlaka olmak zorunda. Ben hiç düşünmedim. Neyden korkuyorum diye. Şimdi adam balası boğundan giyin deydi. Çalpa adamın deydi. Korkatın dersleri köp. Bırak o sıraktı ben eşkaçın oylan bakmın deydi. Бұл өз-өзіне деген не деген сенімділік деймін де, сонда қорықпайтын адамның сыны. Әріптесім қорқатын нәрсе бар. Байқап көрейік. Ал Зейнел мырза, біз байқап көрейік. Сіз не нәрседен қорқасыз? Қорқып отыр ма? Қорқпайсың ба? Қорқпайым дейді. Қолына беріңді. Ұстаңыз. Пәрі. Ұстаңыз. Елінізде тұтсаңыз деп. Ұстаңыз. Ұстаңыз бой. Қорқпайды екенсіз ғой? Білдіңіз пәрі. Сіз қорқасыз ба? Иә, Батырхан. Ойбай, керек емес, мен ұстамай ақ қойшы. Мен ұстамай ақ қойшы. Тағы да сынағым келді. Бәрекелді, бәрекелді. Сыннан өтіңіз Батырхан мырза. Бұл мен аяқталған жоқ жанрында. А, солай ма? Аяқталған жоқ, тағы да мен. Желіп. Маған істемей ақ қойыңыз, осы кісіні қорқыта беріңізші. Сіз енді, Зейнел мырза,
Міне, мына нәрсеге қолыңыз саласыз мына жерге. Элизатын деп ішіне. Қолыңыз саласыз. Мына кішкене ашып қой. Қолыңызда салыңыз не бар екен? Менің орнымда әйел адам болса жүрек тоқтап қалар еді. Міне, мен жеге міне. Қолыңыз. Қолыңызды салыңыз. Қорқып отыр. Сюрприз. Сюрприз деймісіз. Саусағыңыз ел бармақты де ел атылып қалды. Саламыз, саламыз. Саламыз, саламыз. Саусағыңызды солай сала. Батырғанды көрейін. Мен самай ақ қойын. Зейнел мырза, батырған саусы. Мен самай ақ қойын. Атыл ағы. Пше өкке әтшінде. Саусағыңыз саусы. Замырға сен қараш? Ой, мынадай азаматтар тұрған кезде. Мен салып көрейін. Зейнел мырза. Ау. Қараңыз. Бізді жанырға қорықпайды оға. Дейін ба? Сонда да еш нәрсе жоқ. Ештеңе жоқ. Қоя салайын. Сәмлі. Байқайсыздар ма? Қорыққан адамға қос көрінеді деген сол ғой. Жоқ нәрседен біз өзімізге кәдімгідей барлығын әсірелеп аламыз. Әйтсе де, енді қорқа тұра таңсық жерге қол салған ол да бір үлкен батырлықтың белгісі. Сондықтан осы бір ер мінезімізге бас едік. Инсан жер білмейді шерден көп қорқар. Aynen, tabii yani, bilmediği şeylerden. Bilmediği şeyden çok korkar. Abi, gördüğü ama... o kadar da bilmediği şey düşman olmak gibi bir özelliği vardır insanın yapısında, doğasında. Hı-hı. Yani dost olabilmek ve korkmamak için tanımak ve birbirimizi tanımamız gerekiyor. Sonuçta değil, конечно değil. Bilmediği narsadan köp adam korkar. Onun üstüne değil, biz deyip, birbirimizi tanıgandan keyin deyip, dost bolgandan keyin, ishqanday biz aramızda qorqu bolmaydı. Biz endi bugün birinci rett kezesip otırmız deyip, ben sizi tanımayım, siz meni tanımaysız. Biraz sodan keyin kişkene osınday boldı deyip. Aynen, budan keyin şağıratın bolsanız, ishqanday, karoopka, şelek, iştengeden qorqmayın, bəri salam. Kelistik onda, sözünüzde aldı. Anlaştık diyor. Sizge köp-köp rahmet. Teşekkür ederim sizce. Aha, Batırhan, sizge köp rahmet. Bugün günü salmaqtın barlığı sizge tüskendi. Азаматсыз көтере білдіңіз. Біз қымбатты көрермендер сұхбатымызды осылай тәмамдаймыз. Әйтсе де бағдарламамыздың аяқталуына әлі азғана болса да уақытымыз бар. Сондықтан мына бізді қызықтыратын нәрсе атақтылардың үлкен бір биік мансапқа белгілі бір енді асудан асып жүрген атақтылар бар ғой. Сол жандардың не нәрседен қорқатыны мені қызықтырады. Олар да бір нәрседен қорыққан шығар. Ендеше бірге барайық.